Қайырлы кеш қымбатты көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Ернұр Медет, сурда отырмада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі топтамадан көретіндеріңіз. Жетісу облыстық маңызы бар жолдар мен республикалық күре жолдар учаскелеріндегі құрылыс жұмыстары келесі жылы толығымен аяқталады. Бұл өңір басшысы Бейбіт Исабаевтың Жаркент өңіріндегі іссапар барысында айтылды. Өңірде ірі қараны асылдандыру ісі қарқынды. Жыл басынан бері Дания, Германия, Венгрия сынды елдерден 800 бас асыл тұқымды сиыр әкелінген. Отан отбасынан басталады. Аптада Жетісу облысы әкімі жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссияның отырысы өтті. Жетісудағы облыстық маңызы бар жолдар мен республикалық күре жолдар учаскелеріндегі құрылыс жұмыстары келесі жылы толығымен аяқталады. Бұл туралы Панфилов ауданына іссапармен барған Жетісу облысының әкімі айтты. Бейбіт Исабаев өңірдегі әлеуметтік нысандарды да аралап көрді. Жаркент Қорғас тасжолының 32 шақырымына орта жөнде жұмыстар жүріп жатыр. Бүгінгі күні екі қабат асфальт бетон жабыны төселіп, жол қозғалысы ашылған. Қазір Жаркент пен Қорғас арасындағы елді мекендердің жол бойын абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр. Қорғас ауылына тротуар салынды. Ақкент пен Ават елді мекені арасына ұзындығы 1300 метр жүргіншілер жолы төселуде. Сол сияқты Қырыққұдық, Алтүй, Ақкент, Ават елді мекендерінде сыртқы жарықтандыру тректерін орнату жұмыстары аяқталуға жақын. Жаркент Қарғос автомобиль жолының 328-ші және 360-ші шақырым аралығында 32 шақырымда орташа жөнде жұмыстары жүріп жатыр. Ода Нұрлы жол 7 деген мердігер мекеме жұмыс жасап жатыр. Енді толықтау аяқтау бізде контрактымызға сәйкес жылдың соңына шейін қарастырылған. Бірақ осы қараша айының 10-ына шейін толықтай құрылыс жұмыстарын аяқтап пайдалануға беруді жоспарлап отырмыз. Сарыөзек Көктал автожолының 110-178 шақырым жол бөлігінің орташа жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Сонымен қатар Көктал ауылынан Алматы Қорғас трассасына шығатын 15 шақырым автожолдың орташа жөндеу жұмыстарына мердігер анықталды. Биыл басталады. Барлық нысандардың толық аяқталуы келесі жылдың соңына жоспарланып отыр. Алтын емелдегі 23 шақырым жол 3 қабат асфальтпен биыл толық бітеді. Обочиналары абаттандыру жұмыстары жол өзі былтыр ашылған. Одан бер жағында алтын емелі асуынан қоңыр өлеңге дейін жолға орташа ремонт жасалған. Енді қалып отырған учаскесі қоңыр өлеңнен Көктауға дейінгі 68 шақырым. Биыл облыстық деңгейдегі 193 шақырым және 54 елді мекеннің ішкі жолдары жөнделді. Жылдың соңына дейін облыстағы жақсы және қанағаттандырарлық жағдайдағы жолдардың үлесі 94%-ға жетеді. Естеріңізде болса, былтыр алдыңғы жылы мен осы ауданға келгенде біз уәде бергенбіз. Біздің негізгі мақсатымыз 25-ші жылдың аяғында облыс көлемінде Талдықорғаннан Ақшеге дейін, Дружбаға дейін жолды бітіреміз. Талдықорғаннан Балқаш көліне дейін жолды бітіреміз. Және осы Қорғостан басталғаннан Сарыөзекке дейін жолды бітіреміз деген. Сол жоспар бойынша осы алға қойған мақсаттарымыздың бәрін біз жүзеге асырамыз. Біздің облысымыздағы республикалық облыстық маңызы бар күре жолдардың барлығының жырын Құдай қаласа біз келесі жылы күзде аяқтаймыз. Жаркентте биыл 1200 балаға арналған жайлы мектеп ашылатын болады. Облыс әкімі заманауи үлгіде салынған Зәулім білім ордасына да барды. Барлық қажетті жабдықтар толық қамтылған. Қазірдің өзінде 1100 оқушы тізімге алынған. Ұстаздар құрамы да жасақталып жатыр. Негізгі 92 мұғалім қажет. Оның ішінде Алтынсарин Шоқан Уәлиханов атындағы орта мектептен оқушының көп ауысуына байланысты 25 мұғалім перевод арқылы келеді, ауысу арқылы. Ал 68 мұғалім конкурс арқылы қабылданады. Қазіргі уақытта барлық пән мұғалімдерінен құрам бар. Жаркент қаласында жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында салынған білім ордасы қараша айында пайдалануға берілмек. Жарқын Нұрланұлы, Жасұлан Шымкенже, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Жетісу облысы құрылғаннан бері бюджет қаражатынан жымқыру фактісі бойынша 44 құқық бұзушылық тіркелген. 40 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылып, 6-ы сотталды. Ал өткен жылы 192 қылмыстық іс тіркеліпті. Бұл туралы бүгін сыбайлас жемқорлықтың алдын алу тақырыбында өткен жиында айтылды. Семинарға арнайы облыс әкімінің орынбасары Әсет Қанағатов қатысты.
Қаңтар айынан бастап облыстық білім беру мекемелерінде бухгалтерлік есептеу жүйесі сандық жүйеге көшті. Яғни фаворит жүйесі білім саласына сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін алдын алу бойынша енгізілді. Бірақ соған қарамастан мектеп әкімшілігі білім басқармасы анықтағанға дейін ескі жүйемен есеп жүргізіп келген. Соның нәтижесінде Талдықорған қаласынан кейінгі үлкен заң бұзушылық Сарқан ауданында орын алды. Ауданның бас есепшісі қамауға алынды. Бас есепшімен қатардағы есепшілер педагогтердің жалақысы мен салықты жымқырып, қаражатты Қазпошта арқылы аударып, әр ай сайын қолма-қол ақша аударып отырғаны, ірі көлемде бюджеттік қаражатты қол салған бас есепші мен қатардағы есепшілерге қатысты қазіргі уақытта тергеп-тексеру жұмыстары аяқталып, сот процесі жүріп жатыр. Қаржылық құқық бұзушылықтар жалпы білім беретін мектептерде ғана емес, денсаулығы бойынша арнайы мектеп интернатында да анықталды. Мәселен, мамыр айында облыстық номері 2-ші арнайы интернатының 2 есепшінің үстінен іс қозғалды. Олар 2023 жылы жыл бойы жалақыларына негізсіз 14 миллион теңге аударып алғандығы анықталды. Олар аталған соманы бюджетке қайта қайтарған. Соған қарамастан сот шешімі шыққанға дейін 2024 жылдың маусым, тамыз айларында мекеменің есепшісі жалақысынан қайтадан 7 миллион теңгеден артық қаражат аударып алған. Мекеменің бас есепшісіне қатысты сот үкімі шығып, 7 жылға шартты түрде бас бостандығынан айырылды. Ал электронды кілтті дұрыс пайдаланбаған мекеме басшысы жұмыстан босатылыпты. Начисление зарплат мертвым душам до открытых незаконных выплат бухгалтерам. Жалпы мектеп есепшілері дүниеден өткен адамдардың атына ақша аударып отырған, ақшаның басым бөлігін арнайы педагогтарға айлық төлеу жобасы арқылы аударып келген. Бұл ретте облыстық білім беру басқармасының тарапынан ешқандай тексеру мен бақылау да жүргізілмепті. Осыған қарамай білім басқармасының қызметкерлерінің де осы іске қатысы болған. Жүргізілген аудиторлық іс-шаралардың қорытындысы бойынша 50 лауазымды тұлғалар тәртіптік жауапкершілікке тартылды, және 2 лауазымды тұлға атқарып отырған лауазымынан босатылды. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексіне сәйкес 51 лауазымды тұлғалар жалпы сомасы 7 миллион 318 мың теңгеге әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Оның ішінде аудиторлық іс-шаралар қорытындысы бойынша 31 лауазымды тұлғалар және мемлекет сатып алуды камералдық бақылау бойынша 20 лауазымды тұлғалар тартылды. Жалпы әкімдік ғимаратында өткен жиында ашықтықты қамтамасыз ету, сыбайлас жемқорлық фактілерін болдырмау және алдын алу мақсатында жұмыс жүргізілу қажет екені алға тартты. Аясында барлық мемлекеттік мекеме басшылары мен қызметкерлеріне арнайы бейне ролик көрсетіліп, қатысушылар тарапынан қойған сұрақтарға жауап берілді. Елдана Серікбайқызы, Жаслан Шымкенже, Жетісу арнасы. Елімізде 2030 жылға дейінгі отбасылық және гендерлік саясат тұжырымдамасы бар. Мақсаты отбасы институтын нығайту, отбасылық құндылықтарды дәріптеу, гендерлік теңдікті ілгерілету, ұлт мұратын ұрпақ тәрбиесін насихаттау. Аптада Жетісу облысы әкімі жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссияның отырысы өтті. Аймақ әкімінің орынбасары Диас Естәулетовтің төрағалығымен өткен жиында маңызды тұжырымдама аясында Қаратал, Кербұлақ, Көксу аудандарында атқарылған жұмыстар сараланды. Әлеуметтік маңызы бар жобалар талқыланды. Гендерлік теңдікті сақтау, отбасы институтын нығайту және ана мен баланы қорғау ісінде комиссия мүшелерінің рөлі ерекше. Отан отбасынан басталады. Қазақстанның отбасылық саясатты мемлекеттік деңгейде қолға алғанына келер жылы 30 жыл толады. Қазақстан Республикасы президенті жанынан отбасы әйелдер және демографиялық саясат мәселесі бойынша ұлттық комиссия 1995 жылы құрылған болатын. Бүгінде құзыреті көп, көкжиегі кең, стратегиялық жоспары бар. Өңірлер үшін жұмыс тұс бағдары іспетті. Жетісу облысы әкімі жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссия бұл жолы үш мәселе қарады. Алғашқысы қоғам алаңдатып тұр. Ерте жүктілік жыл санап артып барады. Былтыр аймақта 91 жас өспірім қыз жүкті болып еді, биыл қатарлары 105-ке жетіпті. 9 айдың ішінде 15 пен 17 жасының арасында 105 қызды біз жүктілікпен учетқа алынды. Оның ішінде 69-ы бүгінгі таңда босанды аман есен. Медицина саласындағы мамандар мектепке барады, бірақ ашық түрде жаңағы ерте жүктілікті болдырмау үшін, қалай оны сақталмау үшін біз ашық түрде балалармен сөйлесе алмаймыз. Мен ойлаймын, сол үшін біз ата-аналармен жұмыс жүргізу керек.
Медицинаға жауаптылар 16 мекемеде ашық есік күнін, 26 семинар тренинг, 12 конференция өткізіпті. Басым бөлігінде жас өспірімдерге ерте жүктіліктің алдын алу, репродуктивті денсаулық, жыныстық инфекциялар туралы мәлімет беріліпті. Бірақ мамандардың жас қыздармен жыныстық қатынас туралы ашық әңгімелесуге тыйым талап қоюға құқықтары жоқ. Білім саласындағылар да осыны айтады. Тұспалдап, астарлап, ақыл айтудан аса алмайды. Аймақта 314 мектеп, 20 колледж бар. Әр бірінде бір-бір медбикеден аз, психологтарда басым бөлігінде бір-бір маманнан, әр оқушыны бақылап жүрмек түгілі анкеталарын толтыруға уақыттары жетпейді. Былтырғы жылдан бастап оқу ағарту министрлігі мектептерде бір тұтас тәрбие бағдарламасымен жұмыс жасап отыр. Ең негізгі бағыттарының бірі бұл отбасыдағы тәрбие. Бұл негізгі қыздар арасындағы жұмысты жүргізген кезде біз 7-ші сынып пен 11-ші сынып оқушылар арасында жұмыстар жүргіземіз. Нақты жұмысты сынып жетекшілері, сол мектепте тағайындалған тәрбие ісі жөніндегі орынбасарлар, немесе психологтар жүргізеді. Жаңалығы, жасөспірімдер тәрбиесіне енді әкелер одағы өз үлесін қосатын болады. Жетісу облысында бұл бастаманы қоғамдық негізде Аманат партиясының облыстық филиалының төрағасы Арыстанғали Арын қолға алыпты. Республикалық қоғамдық бірлестіктің облыстық филиалы тіркелді, қазір ол аудан қалаларда бөлімдерін ашпақ. Әкелермен кездесулерді өткізіп, сол мектептің жанынан әкелер кеңесін құрып жатырмыз. Соның 30 мектеп болса тауырында. Біз 25-24 мектепте әкелер кеңесін құрып, бұл жұмысты бастап кеттік. Жалпы бұрындар әкелер институтына кішкене назар аударылмай келді. Ана институты, бала институты бар болғанымен, бірақ толыққанды отбасы институты, ол міндетті түрде әке институты де назарға алыну керек. Соңғы мәліметтерге сәйкес аймақта 333.200-ден аса әйел бар. Комиссия отбасылық гендерлік саясат тұжырымдамасы шеңберінде шешілуі тиіс сан мәселелерін талқылады. Ұсыныс өтініштер жасалды. Мәселен өңірде жанұя отбасын қолдау орталықтары ашылып жатыр. Әзірге үшеуі бар. Енді Алакөл, Қаратал мен Кербұлақта іске қосу жоспарда. Сала жетекшісі Ермек Мизамбаев облыс басшылығынан орталықтарға адам тасымалдар көлік сұрады. Жиын барысында тұжырымдама аясында Қаратал, Кербұлақ, Көксу аудандарында атқарылған жұмыстар есебі тыңдалды. Өкініштісі, ақпарлары мардымсыз сұйық көрінді. Комиссия төрағасы Дияс Естәулетов оларға ескерту жасап, жұмысты жандандыруды талап етті. Отбасы мемлекет тірегі, әйел ұлт құрсағы, ұрпақ ертеңгі ел иесі. Қорғау, қолдау мемлекеттік маңызға ие. Гүлжанат Мақұлжанова, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Көксу ауданында орталық аурухананың бұрынғы медбикесі тұрғындарды алдап 10 шақты адамның атына несие рәсімдеген. Жалпы сомасы 6 миллион теңге. Алаяқтық жолмен қомақты қаржыны емденген азаматшаның үстінен қылмыстық іс қозғалып, бір ай бұрын сот үкімі шықты. Алайда жәбірленушілер ақшаларын қайтара алмай әлек, несиелерін өздері төлеп жүр. Мұхамеджан Қоңқышев құзырлы мекемеде қызмет етіп жүріп жарақат алған, кейін мүгедектікпен зейнетке шығады. Денсаулығының күтіміне байланысты аудандық аурухананың медбикесі бір жыл бойы үйге келіп тексеріп тұрған. Әбден сеніміне кірген ол жұмысқа есеп беремін деп ұялы телефонын суретке түсіру үшін сұрап алған. Алаяқтық әрекетін сол кезде іске асырған екен. Арада уақыт өткен соң банк қызметкерлері хабарласып, несиелік қарызын өтеу керегін талап еткен. Өзіміздің учаскілік медсестрамыз маған келіп 2023 жылы өзін таныстырып кеткен. Және пенсионер адамдарға бесплатно дәрі беріледі деген сылтаумен келіп, жаңа мені сүйретке түсіріп, құжатымды алып, медициналық орталыққа керексіздердің документтеріңіз дегеннен кейін соны сен тапсырғанмын. Мен енді ойымда ештеңке жоқ, сөйтсем сол кісі менің сыртымнан жаңа өзімді 500 мың кредитке кіргізіп, енді үстем ақысымен қосқанда 578 мың бәленбай теңге қайтару керек болып табылыпты. Жалпы медбикенің әрекетінен 8 адам зардап шеккен. Барлығы сол Балпық би ауылының Шадрин ықшам аудандарының тұрғындары, яғни зейнеткерлер мен мүгедек жандар. Сәуір мамыр айларында әрқайсының атынан 500 мыңнан 1 миллион теңгеге дейін несие рәсімделген.
Kirip davliyim dölçetti, oy bay, ağa sizden davliyiniz kötülük bitti. Siz doğudur kanağa varınız. Davliyiniz katlı kötülük türüken, hazır düz alıp istedim türüken. Sizdeki kötülük tür, 180'e çıktı, bu kalıptı siz. Sizden kanınız öte çoğarı. Yendi kaytayım onu da, deyip sütüm onu da, deyip doğudur kanağa varınız, hazır men sizde resimde tartıp alayım. Şimdi tutku yıl oldum meğen. Yendi dere kipir, sütü karab zirgen, balı jaraydım. Resimde tüstüp, kildik. Eki tarak kampart geldi. Gelgenden kiyin aşıp körsek osında kredit neke kaytarmaysındar degen, müşay bolup da tölemepsindir degen jazıp eken. Al audandık aurukhananın bölüm mengerüşüsünün aytuunşa Eskelde audanın turgunu medbike kizmetine 2022 jılı jumuska turgan. Sodan beri kizmetine baylanıstı eşkanday arı şağım bolmaptı. Öz mindetin jaksa atkardı deydi. Tek 2024 jılın mamırında jumustan öz erkimen şıkkan soğana alayaktık hareketleri äşkere bolgan. Naktı men bizde jürgende onday jağda estimet. Tuaqqaydın ülken kişilerden aul turgundarına eşkanday şağım tüsken jok. Әріптестер жақсы қарым-қатынаста болды. Бізде өзінің қызметін жақсы орындап жүрген кіші медбикелердің бірі болды. Яғни біздегі актив, жаңағы надаму бар, патронаж бар, сол көшеге шығып, қызметтерін уақытылы атқарып, уақытылы тапсыратын медбикелердің бірі болды. Медбикеге алданғандар жиналып құзырлы органға арызданған. Полиция шағымдар бойынша тергеу амалдарын толықтай жүргізіпті. Құжаттарды сотқа жіберген. Тіпті бұл алаяқтық әрекеті алғашқысы емес дейді. Ескелді тұрғына қатысты 8 арыз түскен болатын. Яғни заңсыз несие рәсімдеу дерегі бойынша аталған арыз бойынша Көксаудандық полиция бөлімімен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190-шы бабының 3-ші бөлігі 4-ші тармағымен, яғни бірнеше рет жасалған ірі мөлшердегі алаяқтық дерегі бойынша қылмыстық іс тіркелді. Сотқа дейін тергеп-тексеру басталған. Тергеп-тексеру барысында заңда көрсетілген барлық тергеу амалдары жүргізіліп, нәтижесімен қылмыстық іс айыптау кісімен сотқа жолданды. Ол бұған дейін ол Ескелді және Көксу аудандық сотымен алаяқтық дерегі бойынша сотты болған. Неше рет болған сонда? 2 рет. Көксу аудандық соты 1983 жылғы азаматшаны қылмыстық кодекстің 190-шы бабының 1-ші бөлігімен кінәлі деп таныған. Оған 3 жыл 6 ай бас бостандығынан шектеу туралы жаза тағайындалды. Сонымен қатар материалдық шығынды өтеу міндеттелген. Қазір ол үй қамақта. Атында ешқандай дүние мүлкі тіркелмегендіктен келтірілген шығын өтелмей отыр. Сондықтан да банк алдындағы қарызды әлі де жәбірленушілер төлеп келеді. Еркебұлан Жақыбай, Ержан Дүйсен, Жетсу телеарнасы. Жетсу облысында әрі қараны асылдандыру ісі қарқын алып келеді. Жыл басынан бері өңірге Дания, Германия, Венгрия сынды мемлекеттерден 800 басы әкелінген. Жергілікті әулиекөл тұқымын өсіріп, мол өнім алып жатқан шаруашылықтар да бар. Бұл аймақтың агрокешеніндегі ет пен сүт өндірісіне үлкен серпін береді. Элиталық тұқымды бағудың қандай қиыншылықтары мен артықшылықтары бар? Бейнематериалдан көрелік. Қаратал ауданындағы Жанат Өкенов мал басын асылдандырып ет өндіру бағытында нәтижелі жұмыс істеп жатыр. Алғаш рет 2005 жылы Алматы облысынан 4 әулиекөл бұқасын әкелген, сол арқылы 4 түліктің сапасын жақсартып өнімділікті арттырды. Бүгінде 320-дан аса ірі қарасы бар. Талдықорған, Үштөбе және Алматы облысындағы базарларға айына 1,5-2 тонна ет сатамыз дейді шаруа. 2005 жылы сүтті сиырдан бастадым. Сосын мына сүттің бағасы құлап, мына жағы неде заводтар істемей болды ғой заманына. Базарға сүт апарып, сол кішкене қиын болғасын ойладым. Енді жағындай асыл тұқымға етке айналсам деп, сосын жағы мына әулиекөлский породаны таңдаған ғой. Содан бастап жағы бұқаларды сатып алдым. Элиталық тұқым Жетсу жеріне тез жерсініпті. Артықшылығы да сол күй талғамайды. Жүні қалың суыға орайына төзімді. Етті де мол береді. Шаруа қожалығы қысқы мал азығын түгел дайындап қойған 300 тонна шөп, 40 тонна арпасы бар. Алдағы уақытта мал санын арттырғысы келеді. Тек бір мәселе суармалы жер жетіспейді. Сонда проблема суармалы жер ғой. Өзім кішкене карбовый балымызды увеличетсек, сонда балдың басын да үлкейтуге болатын еді. Но мына жағы суармалы жер аз болғасын, мына егін, ну, жағындай силосқа кукуруз егетін ек, жағындай арпаны кішкене үлкейтіп, жағы жоңышқалардың площадьтарын кішкене дәуітеді. Енді соған жер жетпей жатыр. Бір 20-30 жер гектар керек болып тұр.
Жетісу облысында асыл тұқымды ірі қарасаны 50 мыңнан асат, көбіне Голштейн, Алатау, Симментал, Швиц, Ангус, Герефорд, Санта, Гертруда, Әулегөл, Қазақтың ақбас тұқымдары өсіріледі. Зеңгі баба түлігінің сапасын арттыруға үлес қосқан кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан қолдау да көрсетіліп жатыр. Субсидия жалпы мал басын, асыл тұқымды мал басын сатып алуға беріледі. Аталық басын, аналық басын сатып алуға және мына селекциялық асыл тұқым асылдандыру бағытындағы жұмыстарына беріледі. Енді оның ақшасын айта кететін болсақ, жағы сатып алған үшін әр басқа орта есеппен 150 мыңнан төленеді. Жағы селекциясына 10-15 мың арасында төленеді. Жалпы өңірде 71 бордақылау алаңы және 36 сүт фермасы жұмыс істейді. Жыл басынан бері 34 мың тонна ет, 168 мың тонна сүт өндіріліпті. Биыл облысымызда асыл тұқымды мал басын көбейтуге және түрлендіруге 6 миллиард 900 миллионға жуық қаражат бөлінген. Ернұр Медет, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Қаратал ауданынан. Жатыр мойны обыры әйел адамдар үшін ең қауіпті ісіктердің үштігіне кіреді. Десе де оны скринингтік тексерулер мен екпе алу арқылы алдын алуға болады. Скринингтік талдаудан 30-70 жас аралығындағы әйелдер өте алады. Ал екпе 11-14 жас аралығындағы қыз балаларға салынады. Бұл аурудың пайда болу белгілері жоқ. Ертерек алдын алу үшін арнайы мамандарға уақытында қаралған абзал. Биыл облыста 12 мың доза вакцинаға тапсырыс берілді. Оның 6 мыңы бүгінгі күні облыстық қоймаға түсіп, қажетті мөлшерде аудандарға таратылды. Облыста медициналық ұйымдарда 200, мектептерде 230 егу пункті, 54 егу бригадасы ұйымдастырылған. Жатыр мойны обырына қарсы вакцинация қазір бізде облыста жүргізілуде. Қазіргі таңда 1997 қыз балалар, 11 жаста қыз балалар қамтылды. Ешқандай асқынулар және кері әсерлер байқалған жоқ. Жалпы біздің елімізде, Қазақстанда жылда 1900-ден астам әйел адамдар осы ауруды жұқтырады. Және 600-ден астам әйелдер осы аурудан көздерін жұмады. Сондықтан осы вакцинация енгізу шешімін қабылданған. Францияда қатты жаңбырдың әсерінен төтенше жағдай жарияланды. Су тасқынына байланысты мектептер жабылып, билік тұрғындарды эвакуациялап жатыр. Әлемде тағында ақпарат бар, топтамадан көрелік. Америка Құрама Штаттарының президенті Джо Байден Украинаға 425 миллион доллар көлемінде жаңа әскери көмек пакетін ұсынды. Бұл көмек аясында Украинаға әуе шабуылына қарсы тактикалық жүйелер, зымырандар, артиллерия жүйелері және басқа да әскери құрал жабдықтар берілмек. Америка Құрама Штаттары 2022 жылғы 24 ақпаннан бастап Украинаға құны 61 миллиард доллардан асатын әскери көмек көрсеткен. Ұлыбританияда семіздікпен күресуге арналған жаңа дәрі сынақтан өткізіледі. Бұл дәрі Ели Лили компаниясы шығарған инъекциялық мунжары. Зерттеу нәтижесінде емдік препарат оң нәтиже көрсеткен. Ұлыбритания билігі салауатты өмір салтын дамытуға ерекше назар аударуда. Мысалы, балаларға арналған зиянды тағамдарды теледидар мен интернет желісінде жарнамалауға шектеу енгізу жоспарланып отыр. Үкіметтің 2023 жылғы деректеріне сәйкес, ересектердің 1/4-нен астамы артық салмақтан зардап шеккен. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының 2022 жылғы баяндамасында Ұлыбритания артық салмақ деңгейі бойынша Еуропада Мальтадан кейін екінші орында деп көрсетілген. Әлемде әуе рейстердің кешігуі көбейіп жатыр. Әсіресе 2024 жылы бұл жағдай бірнеше маңызды әуежайларда ерекше байқалады. Ақшта Сан-Франциско халықаралық әуежайы рейстердің 37%-ға кешігуімен бірінші орында тұр. Сонымен қатар Техас және Флорида штаттарындағы бірнеше әуежайларда да рейстердің кешігуі байқалады. Бұл жағдайлар көбінесе әуежайлардың жүктемесінің жоғарылауынан және ауа райының қолайсыздығынан туындайды. Ұшу-қону жолақтарын мұз басуынан Еуропада жыл сайын жүздеген рейс кейін шегерледі. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор желісінен дайындаған Жұлзай Маратқызы, Жетісу телеарнасы. Германияда халықаралық Франкфурт кітап жәрмеңкесі өтіп жатыр. Шараға 95 елден мыңнан астам автор келген, ал елімізден жәрмеңкеге қоғам қайраткерлері, отандық баспагерлер, аудармашыларды қосалғанда 30-дан астам өкіл қатысып жатыр. Атап айтсақ, мектеп, Алматы кітап, Атамұра, Астана кітап сынды ірі баспалар өз оқулықтарын көпшілік назарына ұсынды. Сондай-ақ, мәдениет және ақпарат министрлігінің қолдауымен қазақстандық баспагерлер үшін арнайы стенд ұйымдастырылды. Сәйкесінше 250-ден астам кітап жәрмеңкеде жинақталды. Айта кетейік,
франк фьючер бекмеш жыл сайын өткізілетін дүниежүзілік ірі жәрменке биыл оны 16-20 қазан аралығында өткізу жоспарланған. Мы презентуем сегодня не только наше культурное наследие. Халықаралық платформа бізге мәдени мұрамызды таныстырып, қазақстандық авторлар мен баспагерлерді әлемдік деңгейде көрсетуге мүмкіндік береді. Жәрменке аясында тек отандық басылымдарды таныстырып қана қоймай, болашақта стратегиялық байланыстар орнату үшін маңызды кездесулер мен келіссөздер өткізіп жатырмыз. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.